Фрисо Нейбор, Виктор Корчной, 1999 жыл. E4, E6, француз қорғанысы, D4, D5, AC3, Вильгельм Штайнис варианты, ATF6, E5, At D7, F4. C5, бірінші сарбаз, содан кейін ғана фигуралар. ATF3, AC6, піл E3, A6, вәзір D2 алдық, және піл C5. Италия пілін алып келдік. Рокировка, және H4. Орталық тұрақты, сол себепті оң қанатта, немесе сол қанатта шабуыл жасауға болады. Алдық, және B5. Бізде ақырындап болсақта вәзір қанатында қозғалайық. Тура H3, B4. Мына атты мен үнемі айтам, өрт сөндіргіш, қорғаушы ат деп. Мына патшаны қорғайтын мықты фигуралардың бірі. Ат A4, алдық, және A5. Енді болашақта француз пілінің мәселесін шешу. C4. Енді Фрисо Нейбор неге осы патшаны әлсіретеді? Оған енді миым жетпей тұр. Жалпы мен үнемі мына F сарбазына, F7, F2, C7, C2 осы екі сарбазға ерекше мән беру керек. Әсіресе қозғалту барысында. Неге C4 деп жүрді? Фрисо Нейбор білмеймін. Ақырындап өзінің шабуылын мына жерде бір H5, піл D3 деген әрекеттерін жалғастыру керек сияқты бір сондай ой туындайды. Неге C алды? BC өткелде алу былай және вәзір H4. Мына сарбаз ала салдық. G3 вәзір D8 қайтып келдік. Патша B1. Әрине C жолында патша өзін ыңғайсыз сезінеді, сол себепті B1-ге барғаны дұрыс. Піл A6. Француз пілінің мәселесін шешуіміз керек. Алдық, және тура H1. Бұлай қарасаңыз бәрі қорқынышты болып көрініп тұр. Вәзір D3 деген және мына жерге мат қоюға, немесе мына тураны алуға мүмкіндік бар деген сияқты. A8, G4 және тура B8. Дәл қазір тура B4 деген әрекет жасағымыз кеп тұр. A3, ат B6. Енді мына аттың мәселесін. Егер де айырбастамайтын болсақ, онда C4-ке келем деген сияқты. G5 алдық, және вәзір B6. Бірден мына жерге шабуыл жасаудың амалы. Вәзір C2, G6, енді мат қоюға ешқандай мүмкіндік жоқ. H6 және тура B7. Вәзір H2 және тура B8. Біз батареямызды әдемілеп тұрып, өзіміздің батареямызды қойдық. Тура C2, вәзір D4. Қарымта шабуыл. Егер де сіз мынаны алатын болсаңыздар, онда біз мынаны аламыз деген әңгімені өрбітейін деп тұр. A1 және тура B3. Енді мына жақтан кірудің амалы қарсыласқа былай және вәзір A4 осымен ойын аяқталды. Өйткені дәл қазір тура A3, содан кейін вәзір B3 және вәзір B1 деген әрекеттер. Міне осындай қарымта шабуыл. Виктор Корчной.